Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда. Көнеміз ғой тағдырдың салғанына, көзімізге ып-ыстық жас келеді. Отағасы, өзіңізді сағынып еске алғанда. Бір жыл болады дүниеден өткеніңе, қоштасып бізден мәңгі кеткеніңе, рухыңа бас иіп еске аламыз, амал бар ма тағдырдың өткеліне. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжат, дос жаран, көршілер және барша көз көрген жамағат, сіздерді асыл жар, асқар тау әке болған Шавқат Жиенбаевичтің рухына бағышталған жылдық еске алу асына шақырамыз. Жылдық асы 17 ақпан 2024 жылы сағат 12:00-де беріледі. Мекен жайымыз Ташкент қаласы, Жоғарғы Шыршық ауданы, Қорсай ауылы. Ас берушілер жұбайы, балалары.